Сайлауда Европадағы қандастарымыз да белсенділік танытты. Кәрі құрлықтағы ең кәрі дауыс беруші Венгрия астанасы Будапешт қаласында тұрады. Ол 94 жастағы Ясюнас Нина Алексейқызы. Қазыналы қарттың үйінен тілшіміз Нұрсұлу Қасым қазір бізбен байланысқа шығып тұр. Нұрсұлу, біз сізді тыңдап тұрмыз. Нұрсұлу. Я 94 жастағы Нина әжей жүріп тұру қиын болғандықтан көшпелі сайлау ұйымдастыруға өтініш білдірген екен. Қазір сайлау учаскесінің мүшелері жылжымалы жәшікті қарияның үйіне әкелді. Ендеше Еуропадағы ең қарт сайлаушының дауыс беруіне барлығымыз бірдей куә болайық. Қуаныштан болар, Нина әжей кішкене көзіне жас алды. Жалпы Будапештте Нина әжей 2000-ші жылдардан бері тұрады. Оған дейін Қызылорда облысында тұрыпты. Жолдасы қайтыс болғаннан кейін осы Будапештте тұратын қызының қолына көшіп келген. Қазір 2 немере, 5 шөбере сүйіп отырған әжеміздің тілегі бар екен айтатын барша қазақстандықтарға. Қазақстан менің отаным, отан отандастық болады. Ал Қызылорда менің туған қалам. 38 жыл бойы сонда тұрып еңбек еттім. Елімді қалай сағынғанымды білсеңіз ғой. Елдің жаңалығын естігенде елеңдеп қуанып отырам. Бүгінгі сайлауда дауыс беру бақыты бұйырғанына ризамын. Қазақстаным бай қуатты мемлекет болсын. Халқыма денсаулық, бірлік, ынтымақ тілеймін. Я туған жердің қадірін сыртта жүргенде білерсің деген рас. Бізде Нина әжейімізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеп, енді елшілікте орналасқан сайлау учаскесіне ауысатын боламыз. Жалпы айта кетейін, Венгрия бойынша осындай көшпелі сайлауға, яғни жылжымалы жәшікке тапсырыс берген тек Нина әжей ғана. Қалғандарының барлығы елшілікте орналасқан сайлау учаскесіне келіп дауыс беріп жатыр. Астана, мендегі ақпарат әзірге осы. Рахмет әріптес, бізбен тамырлас мажар елінен тікелей байланысқа шыққан Еуропада меншікті тілшіміз Нұрсұлу Қасым.